сәсем және әдеттегідей өз бейне блогымды жалғастырам. Менде керемет жаңалық бар. Жуырда ғана мыңдаған баланың іштен сәлемет таңдап алды алақай. Ой, есем, ол керемет жаңалығым менде де бар. Және сен жалғыз емессің. Сәлем, менің есімім Сая, екеуіңді бекер таңдаған жоқпын. Биылғы оқу жолын үздік бағамен тәртібі өте жақсы деген көрсеткішпен аяқтадыңдар. Мен сендерді жаңа сынаққа шақырамын. Сая деген кім деп отырған шығарсыңдар? Оны біз де танымаймыз, әзірге танымаймыз. Танымаймыз оғанда қалай? Біз де оны бетпе-бет көрген емеспіз. Жоба барысында кім жеңіс келетсе, Сая мен сол қатысушы кездеседі. Осылайша біз Саяның сынақтарынан өту үшін еліміздің ең керемет жерлерін аралауға аттандық. Астана. Ақтөбе. Саған, біз сонда сонша ақтөбекте тұрмыз ба? Біз сияқты балаларға да келуге болады. Астана. Ақтөбе. Есік. Көкшетау. Саядан хат келді. Саядан хат келіп, құтылып кеттің бұл. Аспан мен жер тілдескен жер депті. Алматыда аспан мен жер қай жерде тілдесек? Білмейм. Ауылар қалай тілдесе? Демек, аспан мен жер бұл жерде тілдесек, қай жерде тілдесек? Білмейм, ал сен ол қайдан білесің? Түй, есен өтірік ақымақ болатын ғой. Жарайды, жай сені ашуландырғым келді. Достар, біз Шымбұлаққа барамыз. Кеттік! Достар, біз Шымбұлаққа көтерілгелі тұрмыз. Осы жауабымыз дұрыс боларына сенімдімін. Кеттік ендеше. Жердің табиғат қандай керемет. Ауасы қандай, е? Я, расымен де, бұл жерге келгеніміз дұрыс болды. Я. Қойды, е? Жалғас, Жалғас, сен қайда тұрғаныңды білесің бе? Я, кішкене тасты жерде тұрған сияқтымын. Жоқ, сен мен түсінбедік. Біз мұна 2510 метр биіктікте тау шаңға Шымбұлақ курортында тұрмыз. Саған, біз сонда соншалықты биіктікте тұрмыз ба? Я, мұнымен әлі біткен жоқ. Бұл ТМД елдеріндегі ең әйгілі тау шаңғылы курорттарының бірі екен. Саған оны кім айтты? Ешкім айтқан жоқ. Жаңа ғана оқып білдім. Мына жер расымен де аспан мен жердің тілдескен жері екен. Иә. Ендеше Саяға сүрекке түсіріп жіберейік. Кел. Жібердім. Мына жер салқын екен, толып қалдым. Жауабы да келді. Қате. Енді не болуы мүмкін? Жарайда сен мұңайма. Біз қалайда табамыз. Кеттік.
Жалғас. Иә. Yeah. Медеуге кіріп, демалып, конки түріп шақшы. Жарет, бізде әлі уақыт бар, кеттік. Біз кішкене ғана демалып, конки теуіп, енді Саяның тапсырмасына көшпекпіз. Рұқсат етесіздер ғой, ендеше кеттік. Сәлеметсіз бе ағай, бізге екі конки. Сен де ағай бір күнде. Рахмет. Рахмет ағай. Мынаны ал да, үйрен. Қайтып алдым. Туы жалғас, әлі жүрсің бе? Мен аш, мен әсіме айда білмеймін. Мен енді екінші айналымды бітірдім. Қара, былай істейсің. Нан ішіне кіресің, бірінші сол аяқ, сосын оң аяқ. Сол аяқ, оң аяқ. Асым, екеміз істемейміз. Мен өзім көрейін. Кезек, кезек, оң аяқ, сол аяқ. Сол аяқ, оң аяқ, сол аяқ. Қана, Асим! Ай! Үш! Асим, дәрсен бізді? Кеттік! Кеттік! Жүр! Біз медеуден шықтық. Мен кішкене ғана болса да конки тебуді үйрендім. Асим, сол үшін саған рахмет. Оқасы жоқ. Уақытымызды өте көңілді өткіздік. Ал енді қай жаққа барамыз? Саяның тапсырмасын орындауға аттанамыз. Кеттік. Ой, жаға, сен не істейміз? Шымбақ деген жауабымыз дұрыс боларына сенімдедім. Я мен де сенімді болған, бірақ жауап қате. Демек бізге бұл сұрақтың жауабын білетін адамдар керек. Онда олар бізден үлкен болу керек па? Демек студенттер ме? Оларды қайдан табамыз? Студенттер. Ал мен білем оларды қайдан табуға болады? Қайдан? Кеттік. Сәлем, достар, біз жастар ресурстық орталығына бара жатырмыз. Дұр шауапты сол жерден табатымыз анық, кеттік.
Міне келдік. Рухани жаңғыру кеттік. Саламатсыз ба. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Біз Саядан хат бағдарламасынан келіп отыр едік. Әсем Жалғас. Өте қуаныштымын. Менің есімім Али Солтанбекұлы. Кел отыра қойыңдар. Ағай, жастар ресурстық орталығы осы жер ма? Иә, осы жер. Бұл жер қаламыздың бүкіл жастарына жасалған мүмкіндік. Яғни қаламыздың кез келген жастары өздерінің ақылдасуларын, немесе бос уақыттарын тиімді пайдалану үшін кеңесуге, семинарларға, дөңгелек үстелдерге, тренингтерге және де басқа да конкурстарға, фестивальдерге осы жерге келіп қатысуға мүмкіндік жасалған. Ағай, бұл жерде тек қана студенттер ғана оқи ма, әлде біз сияқты балаларға да келуге бола ма? Жоқ, Жалғас, бұл жерде балаларға да көптеген мүмкіндіктер жасалған. Бұл жерде Алматы қаласы жастар саясатын дамыту мемлекеттік қорына қарасты аула клубтары орналасқан. Яғни ол аула клубтары қаламыздың 8 ауданында 40-тан астам орталықтар бар. Ол жерлер тікелей осы орталықпен жұмыс жасайды. Ол жақта тегін түрдегі үйірмелер орналасқан. Яғни оның ішінде спорттық, шығармашылық, актер шеберлігі, би, одан басқа әскери мамандықтарға дайындайтын көп деген үйірмелер орналасқан. Сол жаққа барып кез келген қаламыздың жас бүлдіршіндері тегін түрде үйірмеге қатысуға мүмкіндік алады. Ағай, бұл жерде оқу үшін не істеу керек? Бұл жерде оқу үшін тек қана жаңағы аула клубтарының жетекшісінің телефон номерін алып, немесе мекен жайын алып, сол бойынша барып, өтініш қағазымызды толтырып, тегін түрде қатыса береміз. Ешқандай қиындық жоқ. Я, жақсы екен. Ағай, бізге Саядан хат келді. Ол сұрақ аспан мен жердің тілдескен жері депті. Алматыда аспан мен жер қай жерде тілдеседі? Бәлкім, осы біздің орталықта айтқан шығар. Өйткені бұл жерде бүлдіршіндер мен жасөспірімдер, жастар мен жастар, үлкендер, қарттар барлығының бас қосатын жері осы жер. Ағай, бірақ Сая онда жеңіл тапсырма бермейді. Онда бәлкім тау шығар. Өйткені Алматының маңайының бәрін қоршап тұрған тау ғой. Ағай, біз де солай ойладық, бірақ біздің жауабымыз қате болып шықты. Мүмкін 1947 жылы ашылған астрофизикалық обсерваторияны айтқан шығар. Мүмкін. Ағай, ол қай жерде орналасқан? Ол қаламыздың шығыс бөлігінде Медеу мұзайдына кетіп бара жатқан жолда Каменский платада орналасқан. Рахмет, ағай, сізге. Сіз бізге қатты көмектестіңіз. Қызықты ақпараттар алдық. Сау болыңыз, ағай. Жақсы, жолдарыңыз болсын. Рахмет, сау болыңыз, ағай. Сау болыңыздар. Саған, жеттік ау әйтеуір, ә? Жүр, апаймен танысайық. Сәлеметсіз бе, апай? Сәлеметсіңдер ма? Біз Саядан хат бағдарламасынан келіп отыр едік. Менің есім Жалғас, әсем. Мен өте қуаныштымын. Менің атым Сәуле. Мен осы обсерваторияда ғылыми қызметкер болып жұмыс жасаймын. Апай, обсерваторияны аспан мен жер тілдескен жер деп айтуға бола ма? Болады. Біз қазір обсерваторияға саяхат жасаймыз. Қай жерге барамыз? Біздің телескоптар орналасқан күмбездерге барамыз. Кеттік. Апай, неге Тәлус обсерваторияны ашқанға Тәлус жұрт таңдады? Бұл жерде ашылдың себебіне үлкен екі тарихи оқиға себепкер болды. Ол біреуі күн тұтылуы Қазақстанда 1941 жылы осы жерде болатын болды. Және екіншісі Ұлы Отан соғысының басталуы. Негізінен күн тұтылуын бақылауға Қазақстанға Ресейден ғалымдар 38 жылдан бастап дайындық арқылы бақылауға келмек болып жоспарланған болатын. Олар 38 жылдан бастап жоспарлады, бірақ оған кедергі Ұлы Отан соғысының басталуы. 28 топ, экспедициялық топ келмек болды. Олар дың жетеуі ғана келді. Өзім айтқандай жаңағы Ұлы Отан соғыстың болуының салдарынан. Одан кейін олар бұл жерді жүргізді, мәліметтер алды, астрономиялық
бақылауларға біздің Қазақстанның ауа райы өте қолайлы. Осы қолайлы ауа райыны олар енді ғылыми тұрғыда қолдану үшін, астрономиялық мәліметтер алу үшін 1947 жылы құрылысты бастап кетті. Сынып тапай, ары қарай кеттік. Бұл жерде телескоп орналасады. Мәссаған. Түріңдер. Телескоп деген осы ма? Иә, бұл диаметрі 50 сантиметр болатын телескоп. Телескоп арқылы біз аспандағы объектілерді өзімізге жақындата аламыз. Олар туралы толық мәліметтер аламыз. Ол мәліметтерді компьютер бағдарламалары арқылы өңдейміз. Апай, бұл телескоп қашаннан бері ғарыш әлемін зерттейді? Бұл телескоптың аспан объектілерін бақылағанына 118 жыл болды. Мәссаған, сонда менен 107 жас үлкен екен. Апай, жұлдыздарды көрсек бола ма? Әрине болады, бірақ қазір емес. Тек қана түнгі уақытта. Қабатеңінай. Жарайды, біз бір күні келіп, жұлдыздардың бәрін тамашалайтын боламыз. Әрине келіндер, мен күтемін. Апай, бұл телескоппен сүлікке түссе бола ма? Әрине болады. Рахмет, апай. Я жалғас. Адамдар аспанмен тілдесуін дәл осы жерде бастапты. Дұрыс айтасың, Әсем. Сонау 1941 жылдан бастап, қазақстандықтар дәл осы обсерваторияда жұлдыздармен тілдесуін бастаған. Ендеше Саяға тапсырманың жауабын жіберекті. Тез. Телескоппен бірге сөйлеп кетсек. Жібер. Жіберді. Дұрыс олса екен. Иә. Келді. Дұрыс. Алақай. Әсем, саған жалғас деген жұлдызды көрсетейін бе? Өтірігіңе береке берсін. Мен онда жұлдызды естімеппін. Сен маған сенбейсің бе? Әсем деген жұлдызда бар. Шын ба? Қайда көрсетесіз, қайда? Әсем, келесі жолы көрсетем, я? Кеттік. Жарайт. Апай, бізге қызықты саяхат жасаған үшін көп-көп рахмет, сау болыңыз. Сау болыңдар. Достар, бүгінгі саяхатымыз қызықты, әрі тәнімді болды. Соған қоса саяның тапсырмасын орындадық. Дұрыс жауап обсерватория екен. Жалғас, сен маған астындағы Әсем деген жұлдызды көрсетесің ғой, ә? Әсем? Я. Жарайды, достар, келесі кездескенше сау болыңдар. Тоқта,